Отбасында ойран салатындарға жазаны күшейтетін кез келді. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына арнаған жолдауында осылай деді. Отбасылық зорлық-зомбылықты қылмыс санатына жатқызу мәселесі көптен талқыланып келе жатыр. Жанжал кей жағдайда қайғылы аяқталып жатады. Салдарынан қаншама бейгүнә бала жетімдіктің зардабын тартуда. Әлі күнге дейін осы мәселеге заңдық тұрғыдан баға беріліп, шара қолдану жағы ақсап тұрғаны рас. Құқық қорғау органдары тұрмыстық зорлық-зомбылыққа баса назар аударып, жазаны күшейту керектігін де президент қадап айтты. Глава государства в своем послании акцентировал внимание. Отбасында ойран салып, бала-шағасымен жұбайын таяққа жығатындар біздің қоғамда әлі де көп. Үнемі кемсітушілікке ұшыраған бала ертең қоғамға да сиыса алмайды. Сондықтан президент полиция қызметкерлеріне олармен өте мұқият жұмыс жүргізіп, жазаны күшейтуге шақырды. Бұл ұсынысты тұтас қоғам қуана қолдайды деп ойлаймын.